Қайырлы күн қыздар, бүгін сіздерге өзбек ұлтының машхурда деп аталатын сорпасын жасап көрсетемін. Бұны біздерде мәшкөже деп те атайды. Жасалу жолы өте оңай. Бір жасағаннан дәмі өте керемет болып шығатын сорпаны бірге жасайық. Керек барлық затты описанияда қалдыратын боламын. Егер менің видеом ұнаса, соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен қазанымызға майымызды құйып, қыздырып аламыз. Майымыз қызғаннан кейін етімізді салып, жақсылап қуыратын боламыз. Еттің өзін 15 минут баяу отта қуырып аласыздар. Етіміз қуырылады, содан соң майдалап туралған пиязымызды қосамыз. Оны да 5 минуттай қуыратын боламыз. Әрбір затты салған сайын жақсылап қуырған жөн, өйткені біздің сорпамыздың дәмі одан да керемет болып шығатын болады. Сондықтан асықпай жақсылап қуырыңыздар. Мінекей пиязымызды салдық. Енді осыны да қуырып алғаннан кейін сәбізімізді қосып, тағы да қуыратын боламыз. Осылар жақсылап қуырылғаннан кейін бір қасық томат пастасын қосып 2-3 минут қуырасыздар. Содан соң су құятын боламыз. Суды қалауыңызша құйыңыздар. Судың көп болғаны негізінен жақсы. Мен қазанды толтырып су құйдым. Етімізді бір қайнатып аламыз. Ет қайнағаннан кейін ақ фасоль, яғни ловияны салатын боламыз. Ол ұзақ піседі, сондықтан етпен бірге қайнағаны жөн. Оны жақсылап жуып, алдын ала дайындап қойғанмын. Фасольді салып 30 минут қайнатып алғаннан кейін мәшімізді салатын боламыз. Мәшті де жақсылап жуып салыңыздар. Оны да 20 минут қайнатып аламыз. Жақсылап қайнағаннан кейін 20 минуттан кейін күрішімізді де жуып салатын боламыз. Күрішті 15 минут қайнатасыздар. Пісуге жақындаған кезде картошканы қосып, дәміне қарай тұз саласыздар. Айттым мен, дәмін қарап. Міндетті түрде қайнаған сайын көбігін алып отырыңыздар сорпаның. Картоп піскеннен кейін біздің сорпамыз дайын. Осы сорпаны үлкен кісілер де, балалар да жақсы көріп жейді. Сіздермен бірге болған Салтанат, назарларыңызға рахмет. Егер соңына дейін қарасаңыздар, менің видеом ұнаса, менің каналымның дамуына үлес қосып, тіркеле кетіңіздер.